12 жасқа толған балаларға арналған. Енді Қазақтың жер бетіндегі төрт мұхитты тербеген, алты құрлықты алқаған дөңгелек жердің төрінде Қазақ деген халықтың ұлық болмысын айқын көрсететін бекзат өнеріміздің бірі ол Қазақтың күй өнері. Кешегі қағанды да жылатқан, Шыңғысханның да 62 тамырын исіндірген Қазақтың баба күйінің, дана күйінің құдіреті емес пе? Ұлт көрген не бір қасіретті бірге көрген, кешегі Ақтабан шұбырында, Алқакөл сұламада да, 32-нің аштығында да, 37-нің қанды қырғынында да Қазақтың мұңын қос шекті домбыраның құдіретті үнімен жеткізген Қазақтың күйі Қазақ жасағанша жасай береді ғұмыры мәңгілік. Осынау құдіретті өнерге енді кезек берейік. Кел сахна төріне Маңғыстау облысының намысын қорғайтын жаста болса дәулескер күйші бауырымыз Жәнібек Жұмабаевты төрге шақырамын. Атырау облысының баптап әкелген тамаша дәулескер күйшісі Жәнібек Жәмиев. Қош Жәнібек. Қандай тамаша. Ал күйшілерім, ақ жол болсын. Мына ереже бойынша ең бірінші екі күйші бір-бірден өздерінің ең сүйекті күйін, ең төбе күйлерін тартып алады, одан кейін күй тартысқа жалғастырып әкетеді. Ассалаумағалейкум, құрметті алқалы әлеумет. Бүгінгі Қазақтың ұлттық өнер мерекесі құтты болсын. Сіздердің құрметтеріңізге Құрманғазы бабамыздың кішкентай күйін әкеліп отырмын. Қабыл алыңыздар.
Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Бүгінгі күй өнері, ән өрені, жыр өнері бәрі баршамызға құтты болғай, ары қарай жалғасын тауып берсін деп отыра, кезекті күйді Тазбала Есбай Балыстауының терсақпа күйін орындап берейін.
Қошемет ардақта ғайын. Қандай саф алтындай саңлақ өнер, қандай бегізат өнер десеңші, шіркінай, жер жаханды шарласаң осындай ұлық өнерді табалар мекенсің. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп қадыр осындайда айтқан шығар. Кешегі Шыңғыс ханды жылатқанда осы күй, талай ғасыр қазақты уатқанда осы күй, көкіректі кернеген де осы күй, ұлан қайыр даламды ақ бесіктей тербеген де осы күй. Осы құдіретті күй өнері барда қазақтың рухы, қазақтың намысы ешқашан өлмейді ардақта ғайын. Енді мынадай бірінен бірін ажырату мүмкін емес, бірінен бірін ортасына арқан керу мүмкін емес, нағыз қос қаш шеберге ұпай берудің өзі қиын шығар. Бірақ дей тұрғанмен қазы сонысы мен қазы ғой, ұпай беріп көрсін. Бұл бәйгіні бастаған Жәнібек Жәмиевтің ұпайы. 10-10. Жәнібек пен қапталдасып қарпысқан Жәнібек Жұмабаевтың ұпайы. 10-10. Қазылар алқасының әділдігін айтып, қара қылды қақ жаратын түсі да осы. Рахмет. Меніңше де әділ шешім болған секілді. Ардақта қайын, қалай ойлайсыздар? Бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Ал, алқалы әлеумет, мен сахна төріне қазақ айтыс өнерінің тағы да бір көне түрінің бірі бүгінгі күнде ұмытылып бара жатқан. Естеріңізде болса, кешегі 80-ші жылдары осы командалық айтыс басталған кезде өтірік өлең айтысы қазақтың тамаша бір халықпен қауышқан болатын. Сол дәстүрді жаңғыртып, бүгін өтірік өлең айтысына кезек бергелі тұрмыз. Маңғыстау облысынан Жанболат Әлиев, қарсы алыңыздар. Ал Атырау облысынан Нұрбейбіт Нұғыман. Сөзге неге сараң болды? Әлі де жарты сағат айтысар ек, қазыдан тоқтат деген хабар келді. Бәрі сенің кесірің, кезек бермей, ұзақ сөйлеп кеттің ғой, содан болды. Ау, керіктен бойың ұзын біліп тұрмын, сондықтан көргенімді тізіп тұрмын. 50 жыл бекіре бағып Атырауда су жықпайтын болдым ғой жігіт бұл күн. Шабақтарға жүзуден тренермін. Теңізге өзім бірге жүзіп кірдім. Сіздерге икра алып келген едім, қап бәлем самолетте ұмыт қылдым. Икраның көптігі соншалықты, самолеттің есігін бұзып кірдім. Тек домбырам ұшаққа сыймай қалып, амалсыз скрипкамен шығып тұрмын ай. Ай, мінгенім қойдан туған төбет боп тұр. Төбетке қара мұнай қорек боп тұр. Жаппай шындық жайлаған бұл қоғамда өтірік көп ұзамай өлеттеп тұр. Исоттар өтірікті қойды қазір. Біздерге тек әділдік керек деп тұр. Президентке халықтың мұңын айтып, әкімдер шындық айтып дедек деп тұр. Қайда барсаң ақиқат алдан шығат, өтірікті кім қолдап өбек деп тұр. Қайта бүгін айтыспен бір жаңғырдау, алғысымды айтайын бөлек деп бір. Аманатқа рахмет айтыс жасап,
өшкенді тірілдуге себеп боп тұр. Осында себебі бұл айтыста ақындардың өтірік көп айтқаны жеңеттеп тұр. Осындай айтыспенен қолдау жасап, өтірікті өлтірмеу керек боп тұр. Ау, Жанболат, кел қасыма жақындағың. Ақылық тиіп отыр ғой, зәтірладың. Маңғыстауға әкім боп сайланыпсың, не де болса мықты екен шатырларың. Саған дейінгі әкімнің білеміз ғой, Ақтауда қанша мәсті қатырғаның. Үйсіз жүрген жандарға үй беріпті, кілтін ұстап осында отырғауым. Естідік газды тегін қылғандығын, тек қана ойлай бермей сату жағын. Оның бәрі әрине халық үшін, ерен естіп көруде соқыр бәрін. Енді саған істейтін не жұмыс бар, әнекей жоспарыңдай тақылдағын. Алдымен ауыз суды шешем деген уәдеңді тастардан оқығанмын. Суты шытар зауыттар саламын деп, рас бекен жоспар құрып отырғаның. Жаңалықта тауықтармен кеңес құрып, тыңдап жатыр екенсің ақылдарың. Рас болса құрылысты тездетуге, таспақалар шақырып жатырғаның ай. Вай қаяқыл сабатынер, саппауымды ата мен балатылер. Уағалайкум әссәлем, сәлем алдым, биші көрсе көздері жанатын ел. Аман сау жатсыңдар ма, шаршамастан айтысқа келсе кірпік қағатын ел. Ақшасын жұмсайтын жер таппағасын, іш пысқаннан кредит алатын ел. Банктердің көңілін қалдырмастан пенсия мен досрочны жабатын ел. Шетелге шығып кетсе қыдыруға ит мысығын күтуші бағатын ел. Аяулы ақын келсе ауылына аямай мыс күмісін тағатын ел. Тәрбие тал бесіктен деп сәбиіне тәрбияның шапанын жабатын ел. Садақа берейін десе барлы жарлы таппай, байбағланға ақшасын салатын ел. Қысқасы қолдау бермей отыра бер, сулары күндіз-түні ағатын ел. Мұнайшысы түгілі мұғалімі айына 5 миллион алатын ел. Айқай ақы. Ай. Күрмеліп қызыл тілім байланбаған, былтыр 200 жасым тойланбаған. Бір басыма не келіп не кетпеді, он қабаған қалғанмын қойдан даман. Жалғыз өзім жайратып салық белдім, мың жоңғарды даламда тайраңдаған. Алдыңа 110 келі салмағы мен, кеп қалды Жанболаттай жардай балаң. 105-ші размерлік аяқ киім білесің ғой, нұреке дәл қоймаған. Айтпақшы марс беді айма еді, келіп тұрған жеріңіз қандай қалам. Сен менен бүгін оза алмайсың, аушындық айтар әдетің бар ғой жаман. Бірақ бұл өтірік айсыз біле білсең, жеңілет шындықпенен мен дойлаған. Мен шебермін ондайға әуел бастан, саған жыр айтыс деген ән қоймаған. Көзімді жұбым алдай беремін мен, өтірік айту әншейін сән қоймаған. Айқай ақы. Нұр бейбітті аспазан қашпадық, саспадық қой. Шындықты айтты, біз оны растадық қой. Ия рас, әкім болып тұрғаным да тауықтар мен бастама бастадық қой.
бірақ олар икра басып қалып құмырсқаның ақылын қоштадық қой. Құрылысың түр-түрін біз жоспарлап, ысырап қылып қаржы шашпадық қой. Кенгірулар өндіріп материалды зауыттардан салудан қашпадық қой. Бір жылда аяқтайтын шаруаны бір минутта бітіріп аспадық қой. Тасбақалар бел буып білек түріп, жеделдеттік қоянды тоспадық қой. Таулары көп өлкеден сен келгенше, құрылысты аяқтап тастадық қой. Айқай ақы, ай. Сұрап тұрсаң алдағы жоспарымды, қалаймын онда құлақ тосқаныңды. Қасыма қосып алып жоспар құрдым, мен Алик Илханбека достарымды. Жартастан уақытылы оқып жүрсің, байқайсың менің біраз бастауымды. Бозжырадан Марсқа көпір салып, көрерсің ғарышқа аяқ басқанымды. Айтпақшы естіп едің Маңғыстауды 9-шы кереметке қосқанымды. Осы жетер айтпаймын барлық сырды, кімді дұшпан балаймын досқа кімді. Күрішке байғаламды көркейтуге, әрекет жасамаймын бос кәдімгі. Лақабаты жан болат болғанымен, қолдап жүрсең жетеді қошқарыңды. Айқай ақы, ай. Мен өзіңдей бишіге сенемін ғой, өйткені бұл ұшуға шебер ұл ғой. Айтпақшы Атырауда не жаңалық, ол жақтың да әкімі сен едің ғой. Өзіңде қандай нақты жоспарлар бар, сен үшін де терімді төгемін ғой. Ақылың жетпей жатса жоспарлауға, ойланып жиын жасап көремін ғой. Өзің кел деп кептермен хат жіберсең, тауықтармен көш бастап келемін ғой. Құрылыс бастар болсаң ертерек айт, мұхит асып келетін жер едің ғой. Алыс жолдан шалдықпай жету үшін арбама ит мысықты жегемін ғой. Тез жасау керек болса өзің айтқан, бір екі тасбақамды беремін ғой. Айқай ақы, ай. Ау, биші болып кетпеспін бір алғаннан. Әскер болдым дейсің бе сыналғаннан. Зауытты бір минутта салдым дейсің, сенде де жоқ екен ғой шыдам қарғам. Ондай болса сен нек сен кеше қонақтарға ащы су тасып жүрдің бұранды алған. Көл дегенге тұщы су бермейсің бе, тоқтамай ағып жатқан крандардан ай. Әкім қылып жібердің зам адамды, қайтейін мұна тұрған там адамды. Зам болсам да еліме еңбек етіп, халыққа жасап жүрмін қалағанды. Төрт бөлмелі үй бердім кезек күткен жылатпай көп балалы аналарды. Жастарды ойын құмар қылып жатқан ойын қана ашқандар жазаланды. Бюджетін облыстың көтерем деп, банкке бастық қылдым лудаманды. Енді бізде қап тұрған бір мәселе, әлі де толғандырған көп адамды. Даланы улап жатқан зауыттарды, қалаға жақындату ғана қалдауай. Отырсың тасбақаны еті бұран, өсесің төрде отыр деп екі құдам. Айтпақшы сен жақында үйлендің ғой, ал жасқан жоқ бекенсің ақылыңнан. Қоңғы кезде күйеуін сабай тұғын, әйелдердің етіп жүр беті қылан. Жақында бірі күйеуін өлтіріп ап, 24 жыл беріпті соты оған. Тұрмыстық зомбылықтың салдарынан, қан шотпасы айырылды батырынан. Сенің де түрің жуас боп қалыпты, аяқ жеп айтпаймысың өкініп ән. Олай болса сен менден көмек сұра, сен үшін аюды да атып ұрам.
Өзімнің төрт әйелім болғаннан соң, сендегі жағдайды мен жақын ұғам. Өзіңнің көгергені ештең емес, ұят қой ел айрылса ақынынан. Жақсы емес қой өзіңдей толық жігіт, таяқ жеп өліп жатса қатынынан да ей. Нұр бейбіт аспан құштың айқай ақыл жиренменен, қайтып белдің аюға тегенменен, ақиқатпен сыналып отырмыз ғой болмайды бос сөз айтып күйреуменен. Үйлендің деп сен маған жала жаптың, бұл жүркін жалған сөзден именбеген. Өтірікті сапырып отырсың ау, мен оны сен жырлаған күйден көрем. 120 жасқа келген мен түгілі, 5 жасар әкем әлі үйленбеген айқай ақы. Ай, жүз алмайтын шабақтық шынықтырдың, икрамен адамды құнықтырдың. Сенің осы ұмытшағы екеніңе жаным ашып егіліп күліп тұрмын. Самолетте барлығын дәмгәденің дұрыс болды, соны сен ұмыт қылдың. Уәде берген сертіңнен таясың ғой, қатеңді сосын жуып шаясың ғой. Алда жалда үйіңе қонақ келсе, дастарқанды жұпыны жаясың ғой. Қонағыңды шығарып босағаңа, ұмыт қылған икраны соясың ғой. Басын мүжіп төрдегі күйі балаң, төсін құдаларыңа қоясың ғой айқай ақып. Ай, даламның болашақ бар әр тасында, қаламның тұрмағасын ортасында. Біз қазақ ел болғалы дамудамыз, пайдалы дерттің тұрып жартасында. Жемқорлар неге бізде көбеймейді, үйретсек те мектептің партасында. Әй, бірақ біздерді ондай қайдан болсын, жерімнің бір байлық жоқ картасында. Сенімді жемқорларым көп болса егер, ел байлығын сақтайтын қалтасында. Қара халық өздері еңбек етіп, үйренер еді Ормангүл таудасында. Луда мания менен көктер едік, жоқ болғасын зардабын тартасында. Азартқа салса бәрі ақшаларын, пайданың бар емес пе парқосында. Құмарына тереңнен бойлақ бетсің, шаппаяқ болашаққа балтасында. Тір жетім балалар өз жыртығын, үйренер өзі жамап жалпосында. Солардың жоқтығынан сорлап жүрміз, жарасы бар адамдай қаңқасында. Амал не дамыған ел болар медік, азарт пен жемқорлықтың арқасында. Айқай ақы. Ай, айыр басап кеп тұрған ұшақ қатын, бірақ ондай мән берсін ұсаққа кім. Төрт қатының бар ғой деп күйіндің ғой, сыймай жүрген секілді құшақ қатын. Айтысқа шықсаң бірақ жақсы емес пе, бір емес төрт әйелің қысаттақын. Сен төрт әйел алғанда жаңалық боп тарихқа жазылыпты үш аптатың. Нұреке айтшосының сыры неде, көтеріліп кеткені құшақ фатың. Сен қалай төрт қатында абалғансың, Шыңғыс ханның өзінде үш ақ қатын. Айқай ақы. Ай, жас балаға айналған дана шалдан өседі деген сайын аласарған. Төрт әйелім бар дейдім мынағамыз, арманынан асқақ бір қала салған. Сендей мықты ақынды алғаш көрдім, шыға салып картопты жара салған. Түсінде көріп жүрген дүниеден өтірік өлең жасап ала салған. Айқай ақы. Ай, ай, бәрекелді, тиіндіңіздер. Ай, ана жер су еді ғой, неге отырдың? Ел саған түсіндірейін, бері отырғың. Шыңғыс хан үш әйелін маған берген, мұрасын тапсырарда өлетін күн. Әркімден қалып кеткен әйелдерді ап, мен бүгін қайыршыдай боп отырмын. Төрт әйелге несіне таңғаласың, 500-ге жеткізейін деп отырмын. Ай, ау, ұмытқан балықты айтып қинап талдың. Айқаймын, сен аш жеуге жинақталдың.
Шырағым балықтарда бас болмайды. Түрін көрмегенсің ау бейбақтардың. Өсің құдаң жейді деп қызғанасың. Құдамнан артық сені сыйлап қалдым. Қорықпа өзің ауыз тигізем деп саған үйтіп әкелдім сирақтарына. Ау келген соң аламанға бекініп бел. Сенденді кезегіңді ап көпіріп көр. Өтірікті біз жайдан жай айтпадық. Түсінген жан астарын оқыдық дер. Өтіріктің шығайық образынан жараспас жалған айтса екі мұқ дер. Онсызда 30 жыл бой өрге баспай, өтірікке алданып отырып дел. Жамбулатжан жұмада тәубеңе кеп, сенденді өтірігіңе өкініп кел. Ақиқатқа айналсын бейліктегі, бұған дейін айтылған өтіріктер айын. Ай суырып салып шатпақ шимағыңды, доғармайсың өзіңді қинауыңды. Құдаңнан артық мені көре тұғын, бауырым білемін ғой сыйлауыңды. Сөзіне берік жігітен атына сай, құбылаға қаратқан дидарыңды. Атыраудан үйтіп терік белген, бере ғой тергенің мен жиғаныңды. Ендеше ел көзінше берік бетші, сыйлық қылып әкелген сирағыңды. Ай, бұл айтыс мерейімді өсірсекен, түйіндер осы айтыспен шешілсекен. Шындықты өтірікпен шырылдаттық, ағайын ала қоймас тосын секем. Өтірік айту деген күнәсірі, айтқандардың төбесі тесілсекен. Айтыс үшін бір жолға өтірік айттым, енді айтсам алмас тілім кесілсекен. Өтіріктеріміз үшін бүгін айтқан Құдайдың өзі бізді кешірсекен. Ай, ай, бәрекелді. Қошемет ардақты ағайын, мынау жаңа сіздерге ескертіп айттым, айтыстың ең көне түрінің бірі. Сондықтан өтірік өлеңмен айтысу ол ақынға оңай емес, қиынның қиыны ардақты ағайын, қиыстырып айту. Сондықтан мына бұл айтысты бастаған атыраулық Нұрбейбіт Нұғмановтың ұпайы қазылар алқасы. Бер жағындағы, бер жағындағы. 8-8-8. Келесі мынау маңғыстаулық Жанболат Алиевтің ұпайы 8-8-9. Құлақтан кіріп бойдалар әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең менше сүй деп Хакім Абай айтқандай. Келесі кезек қазақтың дәстүрлі ұлттық өнерінің тағы да бір бекзат түрі, ол ән өнері. Әуелетіп ән салатын жезтаңдай әншілерге кезек келген секілді. Ендеше Маңғыстау облысынан Нұрым Асқановты ортаға шақырайық. Ал Атырау облысынан арқаланып келген әншіміз Берік Амантаев, қарсы алыңыздар. Ассаламу алейкум, барша қазақ елі. Ұлттық өнеріміз берекеміз құтты болсын. Менің орындайтын шығармам Атырау облысы Жылой өңірінен шыққан бабамыз Ораш Қыдырбайұлының Дауылпаз деген әнін орындап берейін, қабыл алыңыздар. Қайдан ай қоңыр қазың, аққудан
ішіген айтару едім, қай жерге қонайын деп ай. Оу, қанат жаздың ай, ай, қанат жаздың ай. Ойылда қайнар жем жайлап сал сері едім мен бойдақ. Келемін сылқым сен ойлап, шықшалдымнан бұралып, сылдыр қағып шашпауың. Әй, сәуле сойы сырған күн қойына бар. Кеш болса, кетіресің айтағатымды. Салдым қақайырып ай, қара түндің талпынып, тыныш таппай ау жаңғалы қатай, қаққылап саған қарайдай. Оу, қанатымның ай, ай, қанатымның ай. Ойылда қайнар жем жайлап сал сері мен бойда. Келемін сылқым сен ойлап, шықшалдымнан бұралып, сылдыр қағып шашпауың. Әй, сәуле сойы сырған күн қойына бай. Ойылда қайнар жем жайлап сал сері едім мен бойда. Келемін сылқым сен ойлап, шықшалдымнан бұралып, сылдыр қағып шашпауың. Әй, сәуле сойы сырған күн қойына бай. Сіздерге жеті қайқының бірі Майя Досат атамыздың Жамал әнін орындап берейін. Жамалай, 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 не жаздым сәулем саған ау. Жалаңа жамалай, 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 не жаздым сәулем саған ай. Қошемет ардақты ағайын,
Екі әншіде өнері келіскен әдем әншекен ардақтағайын. Қандай тамаша? Қазылар алқасына оңай емес, қиын, қиын да болса, бағасын беруге тура келеді. Ал ардақты ағайын, бұл ән байқауын бастаған атыраулық Берік Амантаевтың ұпайын беріңіздер, қазылар алқасы. Болыңыздар, асықпаңыз, қате көтеріп қоймаңыз. 17. Ал маңғыстаулық Нұрым Асқановтың ұпайы 19. Рахмет. Енді алқалы әлеумет, келесі кезек айтыстың керемет тылсым түрі, ең күрделі түрі, қиын түрі десек болады. Үйқасты бұзбай бір шумақпен жауап қайтарып, бір шумақпенен шабуылға шығу, ол ақынның талап тапқырлығын, ұтқырлығын, қас таланттың нағыз шеберлігін талап етеді. Осы қайым айтысқа Маңғыстау облысынан Абай Жолмағанбетов шығады. Ал Атырау облысынан Амангелді Панаберді шығады. Қарсы алыңыздар. Сөз бастағаным қазағым айтыс десе қоз баспағаным әй қайымның төрт тағаны осылай құрдас аман ба атыраулық бозқасқаларым Қонағым деп сөз бастағаның әй ұйқасыңның буыны артық екен қателігін жасама әй жәп-жәс баланың әй жәп-жәс баланың әй ішінен маңғыстаулық талайдарын қасыма құрт келді құрдас абайдарын Мен де бір қосайдың бір ұрпақ едім. Ассалаумағалейкум, әй адайларым, әй адайларым. Әй, десеңіз мына маған абайдарын, көңілдің саған ашам сарайларын. Әй, ұйқасыңның буын артық деп қоясың, оның санап үлгірдің қалай бәрін. Әй, аман келді өнерге жанашыр екеншін, шыны менен адайдың баласы мекенсің. Әй, сөздеріңе қарасам ер қосайсың, олай болса женің мін нағашы мекенсің. Ақиқаттың қаласы мекенсің, жиенің мін дейсің бе нағашы мекенсің. Әй, наға
ашысын сағынып отқан абай. Шестем емес апамның әй баласы мекенсің, әй баласы мекенсің. Менің жездем жақсыма папан қалай, көп білесің дәл осы шақарда дай. Әй, абайлап айтыс қайсың, мағашың мен ренжіткін келмесе апам да бай. Әй, сен қуантын келсе де апаң дұңай, шегініп шеше қоймас шапанда бай. Әй, жігіттің жақсылығы нағашыда, мен жеңілсем болады мақал қалай. Әй, жеңіс үшін тақымды тізгін ғажап, айлаңызды көрдік қой сіздің ғажап. Әй, папаң қалай дегенің қайсасқаның, папа мес әке дейді біздің қазақ. Біз бір ғажап, папа демейді дейсің біздің қазақ. Әй, біздің қазақ тіліне берік болса, көрінген қылмас едай. Әй, құзғын мазаға, әй, құзғын мазаға. Маңғыстау бар қазақты бай қылып тұр, мәселесі соғанда сай болып тұр. Әй, қайғысыз қарасуға семірушек, қарасудың өзіне әй қайғырып тұр, әй қайғырып тұр. Қарасуға қайғырып тұр, бұл сөзді айтпайсың ба қаймығып бір. Әй, топтынық кәсбейімді сіздің жақтың, астынан мұнай қазып лай қылып тұр. Әй, жан болсаң да қолыңа тізгінді алғыштау, қосай болсаң қол бастар сіздің қан күштау. Әй, жайықтасып жыл ойды су алғанда, бірінші көмектескен біздің Маңғыстау. Мұндайда аламанды қыздырған күштау, жиынау бізге дортақ сіздің Маңғыстау. Әй, жыл ойға жәрдемдескен жампоз елге, айтыла берер анық, әй, біздің далғыстар, әй, біздің далғыстар. Әй, оны міндет қып отсың, нағы бабай, екі елді бөлмей сөйле әр қарай. Әр қазағын жалғызым деп санаған, ағамнан үлгі алсаңшы сабырадай. Мен жалғасам әрі қарай, біздерге үлгі дейсің сабырадай. Әй, бөлінгін келмес айтыс Маңғыстау боп, Атыраудан келдік деп жамырамай. Әй, дегендей мың өліп мың тірілеміз, бірлік жайлы ойлаймыз күніге біз. Әй, облыс боп бөлініп отырсақ та, ортақ мүдде боп жатса біргеміз. Әй, ынтымақ пен татулық ұғым егіз, сондықтан да бірлікке жүгінеміз. Әй, бірлік қос облысты қосу емес, Маңғыстау боп айтыс деп, әй, іріміңіз, әй, іріміңіз.
жан сақтап келген жырды өлтірмей. Аппақ қардай арына кір келтірмей. Әй, Ақтаудың ауыз суын реттеп берсін, ауыз біршілігіне әй, сын келтірмей, ай, сын келтірмей. Ай, әй, дейсің бе бірлігіне сын келтірмей, жала жауы бойыңда бір дертіңдей. Әй, Маңғыстауда суда бар, бірлікте бар, ал жиын дегенсің бе бір кемпірдей. Ай, әй, ұрысасың ниеті теріс досымдай, айтыс дейтін сен үшін керіс босындай. Әй, бұл айтыс Ақтау түгіл қайды өтсе де қазыбы ботпайды, неге меліс қосынбай. Қазы болып отпайды дейсің, меліс қосынбай. Отырсың дейсің, ниетің теріс досымдай. Әй, мені жаман өз жақсы көрінеді, судан таза сүттен ақ періште сондай. Әй, өкпелейсің қайда деп меліс ағам. Сені мартса Маңғыстау елі саған. Әй, кім айтып жүр айтысты Ақтаудағы ұйымдастырып жатыр деп. Әй, мені саған, ай, мені саған деп. Ай, әй, сөзімді түсінсе де тегіс адам, түсініксіз болды ғой тегі саған. Әй, түсінбесең өскен соң түсінерсің, бұрылатын уақыт жоқ кері саған. Әй, толқыным қарт Каспийдегі құмдарды шайып, сол құмда ойнап өскен ұлдар ұсайық. Әй, сіздерді Ақшалқарбай бастап келсе, біздерді бастап келді Нұрлан Мұсайып. Әй, бізді Шалқар сіздерді Нұрлан Мұсайып, бастап келсе Жақұттай жұрлар құсайық. Әй, Атырау мен Ақтаудың ағындары, бір әкеден тараған әй, ұлдар құсайық, әй, ұлдар құсайық. Өлеңнің, қар өлеңнің құрлысын танима дегем. Ізі жоқ Абайдың ол қағида менен. Ау, жиын ау, қайтеміз осылайша, айтса береміз бе, әй, фәмиля менен, әй, фәмиля менен. Сені жақсылыққа жанима деп ем, сен кеттің ғой байырғы қағида менен. Әй, фамилияда орыстың сөз емес пе, тегі десейш қазақша ариба менен. Әй, Алпамыстан жоқ шығар асқан жырия, өзге ұлттар тікпеу керек бастан бір ұя. Әй, өзге ұлт дегеніңнен шығады ғой, 30 жылда не істеді ассамблея. Ай, әй, не істеп жатыр дейсің ассамблея? Ол да көп ұлттың басын қосқан бұрия. Әй, он енді әужекеңнен сұрау керек, депутаттар білетін жоспар бұл я. Әй, фамилия орысша деп толғаған көкіп,
Абайжан қалдың біраз арнадан кетіп. Әй, мен құсап пана берді болсаң, ештің емес, қазақшаға жатама жолмаған бетіп. Әй, әй, Атыраудан ақынсың толғаған жетіп, сахынаға шайырсың орнаған бекіп. Әй, еп пен опқа кінәлі біз емес біз, бекерге отсың мені оңбаған етіп. Әй, менің саған айтпағым нақыл екен, бірақ бұл сөз түсінбес пақыр екен. Әй, тегіңіз қазақша боп тұрған менен, тіліңіз орысшаға жақын екен. Әй, аман келді пақыр екен, мұнауыңыз әдепсіз ақын екен. Әй, шөпті де шөнгіні де өлен қылған, Абай деген әшейін атың екен. Әй, Абайдың өлеңдерін ұғардаймын, есті сөзін есімнен шығармаймын. Әй, мен айтып отырма деп ойлап қалма, баласын айтып тұрмын Құнанбайдың. Ай, ай, баласын айттым дейсің Құнанбайдың, мен сенің бұл сөзіңді құп алмаймын. Әй, Абайға баға берер сен емессің, деңгейіне жетсең де Тұманбайдың. Әй, сөзіңе жауап берер қиналып кім, аман келді өзінше дейді алыппын. Әй, Абай дейтін атыма күлетіндей, ерлігін жасап бедің иманыптың. Әу, әй, ерлігін жасау қайда иманыптың, көңілін түсірдің ғой қиғалықтың. Әй, нағашы жиен болып әзілдескем, әзілімді түсінбеймей дауырттың. Әй, кім білмес отпан таудай асқар белді, тарихыда береді тастан белгі. Әй, талайлар бір көруге арман болған, бізде бастық машайық басқан жерді. Ай, ай, бастым дейсің машайық басқан жерді, сен бастың түркімендер қашқан жерді. Әй, Маңғыстаудан артық жер табалмасың, Алтайын алып келсең де аспан жерді. Әй, осы жерге қондырайын қонам десең, көшірейін Маңғыстаулық болам десең. Әй, пір бекет жатқан жерге кеп тұрсың ғой, басына апарайын барам десең. Тыңдаңыздар. Ай, апарайын деп отсың барам десем, айтысы осы жерден тәмәм десем. Әй, рұқсат сұрап отқаның қалай болды, сұрамай апаратын адам десем. Болды, болды, ақындар, тоқтай қалыңыздар. Ай, әй, жарамас жиеніңді жаман десең, сұрамай апарармын оған да сен. Ал ғанекей орныңнан түргелі ғой, дәл қазір ап кетем маған десең. Қошемет ардақты ағайын, қайым айтыстың қаншалықты күрделі екендігін, қиын екендігін байқап отырсыздар. Қайым айтысқа ақынның ақыны ғана беттей алады, дей тұрған менен екі ақын шамасы келгенше қарпысты. Ал Алқалы Әлеумет екі ақынның ұпайын берейік. Бұл айтысты бастаған бер жағындағы Амангелді Панабердінің ұпайы қазылар алқасы. 8-9-9. Әр жағындағы Абай Жолмағанбетовтің ұпайы. 9-10-9.
Енді келесі кезек текті сөздің төресі термеге келді ағайын. Термелеп сөйлеп тәлімін берген төрелі қазақтың ұрпағы емес пе-дік. Олай болса ордалы төрге маңғыстаулық Оспан Құлсымақ. Ассаламу алейкум, өнер сүйер әлеумет, бүгінгі құрма құтты болсын. Біз енді қазақ деген халық, қонағын сыйлаған халық біз, сондықтан да қонағымызға береміз бірінші жолымызды. Бастасын. Ал бәке, баста, сәттілік. Рахмет Оспан, ассаламу алейкум, ардақты ағайын, дода құтты болсын. Осы енді додаға әкеліп отқан шығармамыз мынау Ер Махамбеттің термесі. Атақты ақын Сабыр атайдың сөзімен айтсақ, уа Махамбет жан бабам, сен ер болып тудың да көмігіп көп жыладым. Мен ез болып тудың да көмігіп көп жыладым. Екімізге ортақ қой анау ай мен мына күн, сені туған анадан мен де тудым мұнарым. Аламанның ары үшін, алталаштың бағы үшін, кеудесінен өз басын кесіп берген қыраным деп, әй Махамбет жолдасымды орындап берейін. Шығармамыз мынау енді Асан Әминұлы атамыздың шын жақсының белгісі деген термесі. Thank you.
жақсым жақсының ой мұна белгісім. Алшын жақсының қой белгісі атағы қалар қартыңдам. Ел рахмет дегенде ер жігіттен қат қалмас, істегенде сен мен кермейм. Күмісте алтын болмайды ау, ажара кіріп өңделмейм. Өтірік сөзге иланбан, қолыңмен ұстап көз көрме. Батырлықтың белгісі артынан халық ергенде. Әйел алсаң асыл ал, үйіңе келген қонаққа қызметте қылсын жиренбейм. Әй, одан да туған балаңыз жүгіріп шығар алдыңнан. Мейірің қанып қой сүйгенде, мал жинасаң шақтап жейм. Тең құрбың ұшып жегенде, дүнияның белгісі. Қолыңдағы ақсын қар құладым аққа өлгенде. Өте шығар басыңнан, бір күнде ойнап күлгенде, күлгенде. Әй, және бір мысал айтайын. Жігіт болсаң асыл бол, қашырма құрбы теңіңді. Әй, маңдайыңа мал бітсем, санама биік өзіңдай. Мүшкілменен ғаріптер қасыңа келіп сұраса, үйретіңіз әдептай. Әл, және бір мысал айтайын. Ақындықтың белгісі ай, тереңнен жауап шығарған ер жігіттің белгісі. Халқының басын құраған ай, батырлықтың белгісі ай. Топты бастап туалған сұлулықтың белгісі ай, көзге түссе ұрғалған. Өте шығар басыңнан баяны жоқ бұл жалған. Тағдыр бетсе бір күнің айды, білсеңдер қалғым кім қалғаны. Және бірді масалы айтайын. Бай болдым деп аймақтанба, бай болдым деп аймақтансаң. Байлығыңда бірақ жұт болар. Батырмын деп аймақтанбаң, батырмын деп аймақтансаң. Ажалыңда жалғыз ай оқ болар. Жамандасаң ай көбіңді, жүрісің де бір күн ай шет болар. Мұныңның бәрін ай қоймасаң, ай бастан да бағың ай тайған күн. Қолтығыңдың ай сүйдін, қатарда құрбың ай жоқ болар. Және де мысалы ай айтайын, жамағатты қой жамандап, жақсыны да қайдан ай табарсың. Тең құрбыны қой жамандап, ай тереңді де қайдан ай табарсың. Ай ағайынды қой жамандап, адасып та бір күн ай қаларсың. Көпшілікті қой жамандап, көмексіз бір күн ай қаларсың. Ата анаңды қойын алытсаң, ай бармағың тістеп ай жанарсың. Осы тұрған ай әлеумет, осы лайша қой сөйлісім. Шөл дегенде мейірің қанарсың. Қошемет ардақты ағайын. Ал қазылар алқасы ұпайын берейік. Ең әуелі Әлхисса терменің басын бастаған бер жағындағы Бақытбек термешінің ұпайы. 9-9. Әр жағындағы Оспан термешінің ұпайын беріңіздер. 10-10. Ал енді Алқалы Әлеумет екі команданың бес өнердің басын қосқан бүгінгі аламан дүбірдің бүкіл өкілдері сойын көрсетіп, өнерін алдыға салып, алдарыңыздан өтті. Қазылар алқасы ойын топшылап, шешімін шығарғанша, біз қазақтың ата дәстүріменен, бағзыдан келе жатқан қанымызға сіңген дәстүр бойынша қазылар алқасынан қонақ кәде сұрайтынымыз бар. Алты қырды бер асып, машайық басқан жерге келген кезде қонақ кәденің рәсімін жасамау, кәдесін жасамай кету ол дұрыс бола қоймас. Сондықтан ардақты ағайын, ең әуелі кезек ағаныкі,
Осыдан 18 жыл бұрын қазақтың алдаспан ақыны Серік Құсанбаев осы Маңғыстауға келіп ерекше тебіреніп кеткен екен. Сонда осы Маңғыстауға жүрегінен тебіреніп тұрып жыр арнаған екен. Бүгінгідей сәт күнде келе бермес, Серік ағаны сахна төріне шақырам. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, той құтты болсын. Бұл бір үлкен жоба, жер-жерде аралап керуен. Кәдімгі анау Түркістанда бір шолып, Жезқазғанда міне Маңғыстауға келіп жатыр. Осы тойымыз үзілмесін. Бұл да бір өнердің керуені. Құтты болсын ақындар, баршаңа алған бағаларыңа. Көп алдым деп тасымай, аз алдым деп жасымай, өнерлеріңді ұштай беріңдер. Осы отырған әр қайсысын қымбатсыңдар мына халық үшін. Мен енді көп сөз созбай, осы жаңа Аманжол айтып кетті ғой. Осы Каспийді ең алғаш көргенімде осы теңізді. 96 жылы келіп осы Ақтауға. Содан бір алған әсерімден туған өлең өт, соны оқып берейін сіздерге. Толқыны қуған толқынын теңізді көріп толқыдым. Боталап тұрды жанарым. Аңсаған қыздай төркінін, толқыны тулап сабаған, көз салып тұрдым жағадан, қанатын керіп төсіңі шарықтап шықты шағалаң, маңдайға біткен киелім, өзіңді көзсіз сүйемін, телегей түпсіз тереңім, басымды мәңгі иемін, тебіренген текті тентегім, сарарқам адай серперім, сарғайтып жүрген санамды сағыныш күйін шертемін, асаудай мінез көрсетсем, өзіңдей мендей еркедім, өзіңдей мендей еркіммін, күйің боп тәтті шертілдім, тұмшалап алған тұманнан саяңа келіп серпілдім, сарарқа деген даламнан қабылал жырын еркілдің, аспаннан ұрлап ай нұрын, жарқырап жатты айдының, арыстан жалды толқыннан, адайдың көрдім айбынын, білмеймін қайда қалғанын, қорқыныш үрей қайғының, арылып бойдан наламың, малынып жасқа жанарым, қоштасар сәтте қарт кәспей, қиялмай ұзақ қарадым, абай боп келіп жағаңа, адай боп қайтып барамын. Рахмет. Рахмет, Серік аға. Шұбалан құйрық шұбармын, алашта жүйрік бар десе жарысуға құмармын деп кешегі Мұрат ақын жырлағандай, біздің даңғайыр жырау ел мұраның да арқасы қозып отқан шығар. Сахнаға шақырайық. Қошемет, ардақты ағайын. Армысыздар, қадірлі өнер сүйер қауым. Бүгін мінекей маңғаз Маңғыстаудың жеріне келіп, қандай керемет жүйріктердің өнерін тыңдап, тамаша жақсы көңіл күйде отырмыз. Енді Аужекең бізден де бір сіздерге тарту болсын деп, бірімізден сұрап жатыр екен, олай болса ақын Нұртуған Жеғұлының жырауларға өсиет деген бір толғауын орындап берейін. Темірбек қайда кетіп қалды? Бұрасы дұрыс. Қалдырма, асыл сөзді жаттамай, өзіңді
деген жыршы болмайды, ел тілегін ақтамай. Әуелі баста термеден білімпаз отыр көрмеген, ортаға салып барыңды біреуін шырқа жөндеген. Домбыраңды тарт саздығы, шақтырып жыршыға бір таң бүйім ба, кеткесін кіріп жиынға, жыраудың жаман әдеті әуес болса тиынға. Күміл жүмей ашбай, қызулы жандай тасыбай, ел бірлігін ойласаң құжырлаңды құшыбай. Сөзіңе әнің жараса, ырғағын бұзып адаспа, жастар жағы қызғындары қартыңда жүні бір басқа. Жаңылып кеткен кезіңде қобалжытпау өзіңді, асып сасып жалтақтап ұмытсаң айып сөзіңді. Көтеріп сені айтқанда қол бос сөзге мақтанба, артық болсын өнерің патша отырған рұқсат болса, тағы да бір өзімнің жыр бастауымды айтайын. Жеткізген ағамыз келіп отыр екен ғой. Беріктің бұрауын түсірместен домбыраны қолға алып кеттік енді. Бір шығарма тәуекел деп. Өзімнің жыр бастауымды орындап берейін. Келді қошемет ардақты ағайын. Ауламай көңілін халқымның, қалай шатылыш жатармын. Өзіңді көрсем өр қалқым, ауысуындай тасармын. Құлақ қойсаң қазір де қызметімді жасармын. Жыр сандықтың қақпағын айқыры саған ашармын. Төрт аяқты тең тастап, жорғандай ала қашармын. Бір жеткізем тоқтап,
таусыз таңнан доу таңғау асарман. Сондықтан халқым сағына қауышып тұрмын тағы да, қолханды айтқалағын жарасыр менде жабыңа. Әй бұйра бермес мұндай сәт, қаяулау қалғым бағыңа. Ай, бәрекелді. Елмұраның да арқасы қызып, тұпаршы бәзер өтір екен байқадыңыздар. Қошемет ардақтағайын, ал енді сонау саңылақ сарарқаның төрінен, Ақан мен Біржанның елінен Ерлан Ырысқали кегенде қалай ән салмай кетеді. Шық төрге. Қошемет ардақтағайын. Құдарайды айтып берейін әді.
Қошемет ардақты ағайын. Ерлан шып болсын дейді ғой. Шып болсын ба? Өнерпаздың арқасын қоздыратын негізі халықтың қошеметі ғой. Маңмаңгер сұрап жатсыздар ғой, маңмаңгер айтып. Oh.
Қошемет, ардақты ағайын, ән қанатыңда таңдайың талмасын, ерладанша. Рахмет. Ал енді алқалы әлеумет, машайық басқан жердің төрінде, әулиелі мекен, маңғаз маңғыстаудың төрінде ұлттық өнердің байрақты додасы өз мәресіне жетті. 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін айту үшін Қазылар алқасының төрағасы, ұлт руханиятының абызы Жүрсін Ерман ағамызға бір ауыз сөз кезегін береміз. Жүрсін аға, сөз кезегі өзіңізде. Қыстау Машайықтың басқан жері дейтін мынау командалық ақындар айтсын. Табжылмай отырып тыңдадық, зейін қойып тыңдадық. Екі жұртта таланттардың мекені ғой, соның өтесінен шықты. Әсіресе мынау термешілердің, әншілердің, күйшілердің ара жігін ажырату қиынға түсті. Бірінен бір асып пісіріп өткен сұңғыла. Ақындар енді шама шарқынша айтысты. Мына басында Зейнетолла менен Кімнің айтысымен басталды ғой, Батыржанның. Батыржан бұрында біздің көзімізге түскен, менің бірім Сүйінбай деген айтысты, жүлдалған жас ақын еді, бұл жолы өсіп өткенін көрсетті. Зейнетолла да барынша ақтарылып айтып, өзге өзбен жауап беріп, дес бермеуге тырысты. Мен өз басым екеуіне де он деген баға қойдым. Бірақ жалғыз мен шешпеймін, қасымда қазылар бар. Осындай жақсы айтысқа куә болдық. Одан кейінгі шыққан ақындар да серік болды, аман келді да, жақсы өнерлерімен көзге түсті. Кімді айтамыз? Бейбіт. Бейбітен жас жігіт қой, кішкене жастығын жасап, әлі пісіп жетілмегенін байқатты, бірақ талағында бейті бар екенін көрсетіп отыр. Жанболат пен Нұрбейбіттің айтысы да өтірік айтыс деген қиын айтыс бұл. Оның қисынын табу қиын қатысты екеуіне біз орташалығы баға қойдық әдейі. Осындай енді қайым айтысқа енді Абайдың бәсі жоғары болды. Қайым айтыстың шартын сақтап бұл өзірге кімменен Майлықожа мен Құлыншақтан алған төрт жыл өлең бар ғой, қайым айтыстың классикалық түрі. Майлы-майлы дегенмен май болмадың, жұрттан алып жегенмен бай болмадың. Сен Құлыншақ болғалы тай болды, не қолын, не жабағы тай болмадың дейді. Қандай төрт ауыз сөзбенен қисынын келтіріп жауап беріп, мат қойып тұр. Сол екі қарай талпынды Абай. Сондықтан біз оған ең жоғары баға бердік. Осында енді орташа айтқанда жалпы аса сұмдық айтыс болған жоқ. Орташа, әлгі түсінік бар ғой сол, орташа державы дегендей. Жақсы, көңіл күйімізді көтеріп, халыққа біраз қуаныш сыйлады ғой деп ойлаймыз. Алда әлі талай сайыстар тұр, үлкен сайыстар тұр. Жеңімпаз болған команда соған дайындалсын, жақсы өнер көрсетіп отырсын. Енді қорытындысын жариялап жіберейін ба? Біз ұпай беріп, соны санап отырмыз. Менің санауымды
139-да 132 болып Маңғыстаудың пайдасына шешілді. Сонымен бұл айтыстың жеңімпазы Майлықян Маңғыстаудың өнерпаздары. Құтты болсын жеңістерің. Ал алқа әлеумет Маңғыстаудың маңғаз жұрты, сонымен тал түсте басталған қазақтың ұлттық өнерінің байрақты бәсекесі өзінің мәресіне жетті. Төбе бидің 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін түйіндеген бәтуәлі сөзін тыңдадыңыздар. Енді қос команданы марапаттау рәсіміне көшейік. Сәл сабыр сақтаңыздар. 4 сағат тыңдадыңыздар. Енді бір 10 минут ақындарыңыздың айбарын асырып, қуанышына ортақтасыңыздар. Алқалы әлеумет, бұл үлкен командалық мега жобамыздың Маңғыстау төріндегі айтысын Маңғыстау облыстық әкімдігі менен айтыс ақындары мен жыршы термешілердің халықаралық одағы бірлесе ұйымдастырып отыр. Және де дәстүрлі түрде еліміздің саяси партиясы Аманат партиясының қолдауымен өтіп отыр. Ардақты ағайын, осы барша өнер ұжымдарының атынан осы өңірдің басшысы Нұрдәулет Игілікұлына ризашылық білдіреміз. Барша ақындарға осы аймақ басшысы ретінде Нұрдәулет Игілікұлының атынан ықылас күлін табыс етуге рұқсат етіңіздер. Енді мен қазылар алқасын орнынан қозғамайын, сахнаға марапаттау рәсімін жасау үшін Маңғыстау облысы мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының басшысы Әбілқайыр Байпақовты және Аманат партиясы орталық аппаратынан департамент басшысы Еркебұлан Жайлыбаев бауырымызды ортаға шақырамын. Келіңіз. Алқалы әлеумет, біздің ата қазақта бұлақ көрсең көзін аш дейді. Жасы кіші деме ақылы асса аға тұт, қоясығы деме қолыңа жақса сақа тұт деген ұлттың өкіліміз. Қос команданы таныстырып, таңдайлары тақылдап тұрып, орталарыңызда сүйіншісін бастап берген екі команданы таныстырған балаларымыздан бастайық. Маңғыстау облысының командасын таныстырған бала бұлбұлымыз Жансейіт Әбішке арнайы сыйлық. Қошемет ардақтағайын. 100 мың теңгелік сыйлық. Дәл осындай 100 мың теңгелік арнайы сыйлығымыз Атырау облысын таныстырған талантты ұлымыз Баймұрат Кеңеске. Қазақ айтысының алтын діңгегі, қазақ айтысының эпикалық тынысын танытатын байтақ түрі ол сүре айтыс. Осы сүре айтыста тамаша өнер көрсеткен Маңғыстау облысының белді мүшесі Зейнетолла Қосынбай мырзаға 500 мың теңгелік арнайы сыйлық. Сүре айтысында сүбелі сөз айтып, өзінің тегеурінді ақын екендігін дәлелдеген Батыржан Кәдірбай бауырымызға дәл осындай 500 мың теңгелік сыйлық.
келесі марапат таңғайыр жыршыларымызда Маңғыстау облысының үлкен таңды таңғырып жырлайтын жыршысы Ақылбек Өтешіпке 250 мың теңгелік сыйлық арнайы. Атырау облысының арқалы жыршысы Манарбек Дәулеті бағамыз 250 мың теңгелік сыйлық. Түре айтыста таңдайы тақылдап сөйлеген өздеріңіздің оғландарыңыз бейбіт бай жігітке 500 мың теңгелік сыйлық. Атырау облысының ақыны Серікбол Панабердиев дәл осындай 500 мың теңгелік сыйлығымыз бар. Күйші Жәнібек Жұмабаев 250 мың теңгелік сыйлық марапатталады. Атырау облысының даңғайыр дәулескер күйшісі Жәнібек Жәмиевке де дәл осындай 250 мың теңгелік сыйлық. Маңғыстау облысынан өтірік өлең айтысына шығып өрелі өнер көрсеткен Жанболат Алиев 500 мың теңгелік сыйлығымыз бар. Атырау облысының ақыны Нұрбейбіт Нұғманов дәл осындай 500 мың теңгелік сыйлық. Дәстүрлі әншілерімізді марапаттайық. Таңдайы тақылдаған жез таңдай әншілеріміз. Ол Маңғыстау облысынан Нұрым Асқанов 250 мың теңгелік арнайы сыйлықпен марапатталады. Атырау облысынан сырнайын сызылтып кешегі нартай мен тайжандардың дәстүрін жаңғыртқан Берік Амантаев 250 мың теңгелік сыйлық. Қайым айтыстың қас шебер екенін дәлелдеген Маңғыстау облысының ақыны Абай Жолмағанбетов 500 мың теңгелік сыйлық. Атырау облысынан дәл осындай 500 мың теңгелік сыйлық Амангелді Панаберді бауырымызға. Маңғыстау облысының текті сөздің төресі терменің тәтті уызын ұсынған Оспан Құлсымақ бауырымыз. Атырау облысынан Бақытбек Сәрсенов бауырымызға дәл осындай марапат. Мен әдейі ең соңына салмақтап қалдырып отырмын. Екі қос команданы дайындаған, баптаған екі команданың капитандарына, жетекшілеріне ерекше ризашылығымызды бір білдіріп қояйық, шардақ тағайын. Маңғыстау облысының
жетекшісі, капитаны, айтыс өнерінің айбары Нұрлан Мұсаевқа 500 мың теңгелік сыйлығымыз бар. Әкеліңіз 250 мың ба? Жақсы. Қошемет ардақтағайын. Дәл осындай сыйлық Атырау облысының командасын бастап келген айтыстың тамаша талантты өкілі, өзіміздің талантты ініміз Шалқарбай Ізбасаров. Сіздерге рахмет. Сонымен алқалы әлеумет, жаңа қазылар алқасының төрағасы Жүрсін ағамыз хабарлағандай, 7 ұпай айырмашылықпенен Маңғыстау облысының командасы 2 жылға созылатын мега жобаның 2-ші айналымына жолдама алды. Ардақтағайын, Маңғыстау облысының келесі өнердегі бәсекесі табысты болсын дегіміз келеді. Жүрсін ағамыз бастаған қазылар алқасына ерекше ризашылық білдіреміз. Құрметті маңғыстаулықтар, келесі ұлттық өнердің түбірінде кездескенше аман сау болыңыздар. Жаңағы ерке бұлан бауырымыз арнайы әкеле қой. Кімге? Арнайы домбыра. Мына қазақ ата бабамыздың баба домбырасын ерке бұлан өзің табыс ет. Жеңімпаз командаға арнайы домбыра берейін деп жатырмыз. Команда жетекшісі Нұрлан Мұсаевқа табыстау онда. Жақсы, құтты болсын. Ал сүйінші құтты болсын. Ардақтағайын, бүгін жеңілген де олжалы, жеңген де олжалы, жеңді жеңілген дейтінде емес, қапталдасқан қос командаға да құтты болсын айтамыз.